президенттің сайлауалды бағдарламасында азаматтардың сапалы медициналық қызметтерге қол жетімділігін кеңейтуге, денсаулық сақтау жүйесін жаңғыртуға көп көңіл бөлінді. Сонымен бірге статистика, сапасыз медициналық дерматокосметологиялық қызметтер көрсету бойынша өтініштердің өсуін көрсетеді. Тек 2022 жылдың өзінде медициналық және фармацевтикалық бақылау комитетіне шағымдар саны 3 есе өсті. Дерматокосметология бұл медициналық қызметтің лицензияланған түрі, оны тек сертификатталған дәрігер, дерматокосметологтар көрсетуге құқылы. Тек барлық санитарлық нормалар мен ережелер сақталған медициналық клиникаларда немесе медициналық кабинеттерде көрсетіледі. Бірақ іс жүзінде медициналық косметологиялық қызметтердің басым көпшілігін лицензиясы жоқ медициналық емес қызметкерлермен сұлулық салондарда, күмәнді кабинеттерде тіпті үйде жүргізуде. Бұл жағдайда мезотерапия, плазмолифтинг, мезожіп сияқты арнайы процедуралар жүзеге асырылуда және тіпті пластикалық операциялар жасалуда. Медициналық білімі жоқ адам мұны қалай жасай алады? Олар қан тамырлары, жүйке жүйесі, бұлшық еттер, байламдар, лимфа қай жерден өтетінін, қандай асқынулар болуы мүмкін екенін және тағы басқасын білмей, бет пен мойын тіндеріне қалай манипуляция өткізуге болады? Мұндай псевдокосметологтардың қызметінің нәтижесі аллергиялық реакциялар, нервтердің парездері мен параличтері, қан тамырларының тромбоздары, тіндердің некрозы, флегмондар, абсцесс, птоз, бұлшық ет спазмы, күйіктер, электр жарақаттары, эритемалар, пигментация, тіндердің тыртық өзгерістері, операциядан кейінгі әртүрлі асқынулар тіпті өлім болуы мүмкін. Мұндай жағдайларда медициналық және медициналық емес мекемелерде дәрігерлік дерматокосметология қызметтерін бірыңғай бақылауды қамтамасыз ету қажеттілігін қарастыру орынды. Қорытындылай келе, Аманат партиясы жанындағы білім және денсаулық сақтау мәселелер жөніндегі республикалық қоғамдық кеңес тиісті ұсыныстарды әзірлеуге қатысуға дайын екенін атап өтеміз.